Жаңа 2021 жылға 4 күн қалды. Бұл тілектер орындалып, таңғажайып оқиғалар болатын. Жақын жандарды сыйлықпен қуантатын уақыт. Біреулер сыйлықтарды алдын ала дайындаса, ал кейбір жандар мереке қарсаңында дүрбелеңге түсуде. Қалтаға ауырлық түсірмейтінде етіп, отбасының әр мүшесіне, туған туыс, достарға және әріптестерге қандай сыйлық таңдауға болады? Мен қазір өзім жақыныма киім алдым. Этот утеплённый дело. Кәзір бұл уақытта именно біздің погодаға. Әр киген сайын, әр қараған сайын өзіміз есіне түсіріп тұратындай. Носки реального мужика. Еще одни носки. Нағыз ер шұлықтарын және тағы бір шұлық алдым. Автокөлікке әуесқой достарым да көп. Оларға жағымды иісі бар флайер мен құжаттар мұқабасын таңдадым. Шұлық пен қолғап, шай мен шоколад, жағымды және бюджеттік сыйлықтар классикаға айналды. Ал 2020 жылдан басталған жаңа сый тренді – маскалар мен антисептиктер. Арзан және пайдалы. Мұндай сыйлық әрине ұмыт болмайды. Есть прям вот такой подарок купить, чтобы ты вот так... Кейінде, бұл пандемия болған 2020 жыл ғой, деп еске салатындай сыйлық сатып алуға болады. Принтпен шайлар бар, онда бәрі көрінеді. Дәл сондай принттермен қаңылтыр банкаларда шұлықтар бар. Мұның барлығы сізге 2020 жылдың оңай емес өткенін еске салады. Сондай ақ, кружкалардың үлкен ассортименті де бар. Сіз онда сүйіктіме, сүйікті бауырыма, анама, әпкеме, құрбыма дегендердің ішінен өз қалағаныңызды таңдап аласыз. Оқушылар мен студенттер бір-біріне жаңа жылдық дизайны бар жазуға арналған кітапшалар, ерекше қаламдар мен басқа да кеңсе заттарын сыйға тартады. Туыстарының неге қызығатынын және хоббиін нақты білетін кезде сыйлық таңдау оңай. Сүйікті автордың кітаптары, қолөнер жиынтықтары, үстел ойындары, сүйікті фильмдер мен сериалдардағы коллекциялық фигуралар, белгішелер, киім мен басқа элементтер сұранысқа ие. Олар кез келген талғам мен бюджетке сәйкес келуі мүмкін. Я думаю, что подарки приятнее всего дарить. Менің ойымша, сыйлықтар алғаннан көрі оларды сыйлау қызығырақ. Менің сіңілім Гарри Поттер фильмін және ондағы бас кейіпкердің атады. Бұл дүкенде Гарри Поттер фильмі бойынша сыйлықтардың түрі көп болғандықтан осы жерден алуды жөн көрдім. Любит Гарри Поттера и все, что с ним связано. Сыйлықтың қанша тұратыны маңызды емес. Ең бастысы оны шын көңілден сыйлау. Кейде жаңа жылдық сыйдан көрі бөлінген көңіл мен көрсетілген қамқорлық әлде қайда жүрекке жылулық сыйлайды. Сондықтан жақындарыңызбен уақыт өткізіңіз. Сүйікті ата-әжелеріңізге барыңыз. Туған туыс, бауырларыңызбен кездесіңіз. Мұның бәрі ескі жылды жылы естеліктермен аяқтауға көмектеседі.